бұл жаңағы қорқынышты оқиғаның жалғасы, 3-ші бөлім. Тағы қандай нәрселер болған? Түнде мамасы ұйықтаған кезде сол үйде оның өзі байқаған, түнде аяғын біреу жаңағы ойнағандай сипалап, жаңағы аяғын сипайды екен, ойнағандай біреу. Көптеген сондай оқиғалар болған. Содан кейін және өзінің жаңағы сестрасы осы үйде бала көтерген, бірақ баласынан айырылып қалған. Сондай оқиғалардан кейін олар әдейі андай адамдарды шақырып сол үйге андай оқиды, әдейі жаңағы анаусын жасайды, қазақша атын білмеймін. Одан кейін сол түнде олар жаңағы есік алдын қағып тұрғандай көрінеді, сондай дауыс шығарады, есікті кәдімгідей қағып тұр, кіруге болмайтындай. Бірақ соңында